Қарағанды облысында жұрттың үрейін ұшырып келген педофил ұсталды. Ол мектеп оқушыларын адам көзінен таса жерге апарып, арсыз әдепсіз іс-әрекеттер көрсетіп келген. Күдікті өзіне тағылған айыптарды толық мойындады, дейді полицейлер. Ол оқушы қыздарға анайы әрекеттер жасағанмен қоймай, бұнысын ұялы телефонға түсірткізіпті. 32 жастағы азамат өзінің эксгибиционизм, яғни сексуалдық психикалық ауытқушылықпен ауыратынын да мойындаған. Өзінің айтуынша, тек биылғы жылы осыған ұқсас 5 бірдей қылмысқа барған екен. Қазір күдікті уақытша тергеу абақтысында, үстінен қылмыстық іс қозғалды.